はあた。 армысыздар ағайын эфирде сұхбат хабары және оның жүргізушісі мен еркін байғабылұлы біздің бүгінгі хабарымыздың қонағы қазақстан республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрінің орынбасары данияр қадыров Мұрза. данияр Мұрза, студиямызға қош келдіңіз Сәлеметсіздер ма көрермендер сәлеметсыздар ма енді сізге қоятын алғашқы сұрағым ә, жақында ғана кеше ғана ә, президент ә, орталық атқарушы органдар басшыларының халықпен кездесуін өткізу туралы жарлыққа қол қойған екен бұл енді әлгі ә, халық үнін еститін үкімет мемлекет деген тұжырымдаманы ә, әрі нақты жүзеге асырудың тетіктері белгіленген құжат сияқты осыған кеңірек тоқталып осыны таратып айтып берсеңіз рахмет негізі осы енді сұрағыңызға рахмет негізі ә, кеше ғана жарлыққа қол қой, президент қой қойған негізі бұл жарлық жерге орталық атқарушы органдардың халыққа шығуы Ғы. негізі мына өзіңіз айтып өткендей ә, президент қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың ә, сайлау алды басындағы платформасында айтылған халық құ, ә, үніне құлақ асатын мемлекет деген тұжырымдаманы іске асырудың бір тетігі болып табылады айта кетерлігі ә, бұл жарлықтың негізгі ә, мақсаты осы жергілікті орталық ә, атқарушы органдар негізі енді ол министрліктер ғой жалпы айтқанда министрлердің жергілікті жерге барып ә, сол халықпен кездесуі Ә, негізі ә, жалғыз жалғыз министрлердің өзі емес министрлктердің орынбасары ә, құзыретті ә, бас, басқармалардың басшылары да барып осы жергілікті жердегі өзекті мәселелермен ә, танысу үшін халықтың алдына барып ә, жария жасау үшін халыққа ә, барып шығу мәселесі болып табылады енді айта кетерлігі ә, бұл оғанға дейін енді тәжірибені қарасақ министрліктер осы нұр сұлтан қаласында отырып стратегиялық жұмыстармен іске асырған жұмыстарын алайда мына қазіргі таңда халықтың жергілікті жердегі тұрмысы қалай әр министрлік өз саласы бойынша жергілікті жердегі ахуал қалай сонымен тікелей танысу ә, және де ақпарат беру халыққа сонымен сол жерде халықтың алдында жауап беру осы негізгі мақсат болып табылады бұл жерде ә, тағы бір айта кетерлігі сол ұйымдастырылған кездесулердің негізі кездесулердің енді бір сағатқа жоспарланған кездесу болса оның 15 минутын ғане, 15 25 пайыз дейді ғой сол кездесудің 25 пайызына ғана ол баяндама жасайды қалған 45 пайызы ол 45 минуты 75 пайызы бұл сұрақ пен жауаптарға уақыт иә негізгі сол халықты қобалжытып тұрған әрбір өңірдегі өзекті мәселелерге сұрақ жауап болып табылады жақсы бұл енді өте жақсы бастама екен өте жақсы қаулы екен шынымен де ө, мысалға кейбір мысалғы өңірлердегі түйткілді мәселелерді жаңа өзіңіз айтпақшы министрлеріміз мына елордамыздың маңынан асалмай көп ауылдағы әсіресе өңірлердегі проблемаларды білмей жатады енді ол жақсы емес енді ол халық тарапынан да осы мәселе жақсы көтерілген еді сондықтан да бұны енді арнайы жарлықпенен президентіміздің бекітіп отырғаны бұл енді бұл істе алға жылжу болатындығын көрсетіп тұр жалпы енді бұның өту барысы қалай болады мысалға ол бірнеше рет ұйымдастырыла ма жылына қанша рет ұйымдастырылу керек иә дұрыс негізі бұл кездесулерді ұйымдастырудың өзінің кестесі болады арнайы арнайы кестеріне жасалады бұл бекітіледі үкіметпен бекітіліп сол үкіметтің қаулысы шығады және де сол әрбір министрліктің өзінің бағыты бойынша енді өздеріңіз түсінесіз болашақта барлық өңірді қамтиын қамтитын не болу керек қой иә айта кетейін айта кетейін енді әр министрліктің өзінің қамтитын бір саласы бар егер де мысалы үшін бір өңірде бір аймақта жол мәселесі өте өзекті болып тұрса ол жерге ол министрлік мысалы үшін индустрия және инфрақұрылым министрлігі ол жерге бірнеше рет бара өйткені өздеріңіз білесіз әрбір министрліктің өзінің ақпараттық өздерінің платформалары бар интернеттер бар халықтан хаттар келіп жатады сонымен ол әр министрлік айына бір рет халықпен кездесулер өткізеді міндетті түрде аз дегенде кейбір кісілер кейбір министрліктер күнде өткізіп жатады сол жерде өзекті мәселелердің өзінің мына республика бойынша өзінің саласында қай жерде және осал жерлер бар соны біліп отырады соны сол жерге ол министрлік саласы бойынша жиі баруға әбден мүмкіндігі бар ғы. сонымен бірге егер ө, мәселе өзектеленіп кетсе үлкен мәселе болса халықтың гетүйткілге айналып кетсе онда премьер министрдің орынбасары да баруға жерге мүмкіндік толық бар алайда мен мен айта кетейін енді сондай жағдай болғанда ғана бару деген емес бұл жерде yeah, yeah, yeah. бұл жерде министрлік ылғи қазақстан республикасы үкіметі ылғи бұны бақылауда ұстап отырады ылғи бақылауда ұстап отырады оның өзінде бұл былай бұл, мәселе емес міне мына жарлық шықты енді барамыз деген mm -hmm. бұл министрліктерде премьер министр премьер министрдің орынбасарлары да бұл өзекті мәселеге байланысты өңірлерге шығып тұрады mm -hmm. алайда бұл сол ө, мәселелердің үстіне жәңегі тағы бір тетіктерінің бірі халықүіне асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асырудың yeah. тетіктерінің бірі деп санау керек бұл жерде енді халықпен тікелей байланыс халықпен көбірек пікір алмасып халықтың қазіргі уақытта халықты өңірдегі тұрғындардың қай жерде қай мәселе өзекті болып тұр сол жерге дәл қазір барып мысалы үшін сол жерге жауап беру халықтың алдында mm -hmm. кейбір кездерде мына ақпараттық ө, не болып жатады ө, түсініспеушілік болып жатады ақпарат жетпей yeah. жатады соны халыққа апарып жеткізу негізі енді өзіңіз ойласаңыз мысалы үшін білім министрлігі болса да еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бәр министрліктің әрбір министрлік болса да халықтар келіп және жан жақтан бір жүз адамдай келіп сол жерге астанаға осы нұрсұлтан қаласына келіп жатады ол үшін министр өзі барып сол жүз адамның алдында сол жерге барып сол жерде жауап берсе ол жерде ары бері жүрістер де өзіңіз айтыңыз білесіз ғой мына бюрократиялық отпискалар да ештеңке де болмаушы еді бірінші кісінің аузынан өздері естіп өздері жеңғы сұрақтарына нақты жауап алады иә дұрыс айтасыз мысалға осы ірі қалаларымызда жасырын емес мысалға астананың өзінде елордамыздың өзінде де кейбір министрліктердің алдында немесе басқа да мекемелердің алдында сондай бір пикет ұйымдастырып жататын адамдар жиі кездестіетін болдық мысалы алматыда да да мысалға енді бұл арада енді мына жағдайдан кейін мына жарлықтан кейін ол үкімет мүшелері ондай мәселелердің алдын алып болған жағдайда соларда бірден шешуге атсалысатын болады ғой дұрыс айтасыз негізі әр мәселені зерттеу үшін алдымен мына өздерінің өткізетін уақыты және министрлердің өңірлерде өткізетін кездесу халықпен кездесулердің өткізетін уақыты мен жерін алдын ала сол халықпен жергілікті атқарушы органмен келіседі содан кейін ақпарат таратады иә және өздерінің ақпарат құралдары арқылы сайттар арқылы және жергілікті атқарушы орган арқылы осындай ақпарат таратады сонымен ол жерге ұйымдастырылған күні негізі техникалық ө, мүмкіндіктер ө рұқсат берсе онда мүмкіншіліктер болса онда оны тікелей эфир арқылы көтеріп отыру керек көрсету ондай да мүмкіндік бар ондай да мүмкіндік егер техникалық мүмкіндік болса жергілікті жерде енді өзіңіз түсінесіз ғой әрине әрине сол жерде жәңегы тікелей эфирден өткізу керек сонымен бірге ол жерде жалғыз ғана халықпен кездесіп халыққа баяндама жасап сұрақ пен жауапқа айтып қоймай сонымен бірге орталық атқарушы орган басшылары сол жерде халықпен азаматтарды жеке қабылдауын өткізу керек міндетті түрде иә иә сонымен бірге баспасөз мәслихатын беру керек міндетті түрде сонымен бірге сол кездесулер шеңберінде осы азаматтық қоғам институттарының өкілдерімен кездесу керек сол жерде сосындай осындай кешенді іс шаралар белгіленген жарлықтың ішінде жақсы мынау бір қоғамның ашықтығы деген енді көптен бері көтеріліп жүрген мәселе еді ғой осы мәселе жүзеге асырудың бір тетігі екеніне көзіміз жетіп отырған Милеттіп, сияқты енді мысалға осы мен жарлықпен менде танысып шықтым мысалға сол кездесуге барардан бұрын сол өңірдегі сол елдегі елді мекендегі жағдайларды сараптап алдын ала дайындалып бару керек дегенде бір мәселе қойылыпты иә міндетті түрде алдын ала дайындалып барып оны іске асырудың тетіктерін жәнегі сол жердегі қойылған сұрақтар сол жерде көтерілген мәселелер соның бәрін жәнегі есеп және кездесетін министрлік өздері жинақтап сонымен бірге оны кездес, және кездесу өткеннен кейін сараптап өздерінің он күннің ішінде өздерінің порталдарында не болмаса ақпарат беттерінде оны көрсету керек осындай мәселе осындай өңірде болды осындай мәселелер көтерілді осындай мәселелер міне күн тәртібінде тұр сонымен бірге олар тоқсанына бір рет сол өздерінің ақпарат көздері арқылы ә, есеп беріп отыру керек. одан оған қоса есеп беруден басқа тоқсанына ә, бір рет есеп беруден басқа ә, ә, әр министр әр министр министрлік премьер министрдің алдында жарты жылда бір рет сонда жылына екі рет есеп беріп отыру керек Құх. осы барған кездесулердің нәтижелері бойынша бұл енді және есеп беріп отыру керек кездесуді кездесу үшін өткізудің ө, пайдасы жоқ Әрині? соған байланысты оның және мәселені белгілеу керек проблеманы оның шешу жолдарын халыққа көрсету керек айту керек белгіленген уақытын көрсету керек шешілетін уақытын жауапты қызметкерлерді көрсету керек не болмаса жауапты ү... структуралық подразделени көрсету керек сонымен бірге сол үшін жауап беру керек есеп беру керек сонда кәдімгідей мына нақты көрсетілген екен осы жарлықта он күннің ішінде сол түйткілді мәселеге байланысты жауаптың жобасы дайын болу керек деген он күннің ішінде бұл жерде жәңеғы жауап емес егер өзекті мәселе болса шара қолдану иә иә енді он күннің ішінде осы кездесу өткеннен кейін он күннің ішінде өзекті мәселелерді көтерілген мәселелерді сол жерде шығару керек иә иә содан кейін иә содан кейін жаңағы айтқан секілді қайталап өтейін тоқсан сайын жауап беріп отыру керек сол ақпарат көздерінде өздерінің платформаларында иә сол жердеқалай жүзег аырып жатыр тоқсан сайын тоқсан сайын шешу жолдарын есеп беріп отыру керек сонымен бірге жарты жылда бір рет премьер министрдің алдында есеп береді енді тағыда да бір мәселе назар аударатын бұл жиындарға енді тек үкімет мүшелерімен қоса барлық деңгейдегі әкімдер қатысуы міндетті деп көрсетілген екен бұл да енді жаңағы проблеманы бірдесіп тез шешудің амалы қарастырылып сияқты негізі жетінші ә, наурыз күні жергілікті атқарушы орган басшыларының осы ә, халықпен кездесу туралы ә, президент жарлыққа қол қойылған бұл жетінші наурыз күні іске ә, асырылған нәрсе қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдар өздерінің осы халықпен кездесулерін ұйымдастырып жатыр бұл қа кеше қойылған жетінші сәуір күні қойылған жарлық бұл орталық атқарушы органдар министрліктердің yeah, yeah. алайда кейде жергілікті жерде мәселе мысалы үшін жергілікті жерде мәселе мына республикалық деңгейі бар жолдарды ә, жөндеу болса ол yeah. жергілікті атқарушы органның күші оған жетпейді әрине yeah. соған байланысты хаттар жазып бір бірімен хат алмасудан бұрын сол жерге сол құзыретті мемлекеттік органның министрліктің өкілі министрі барып сол жерде мәселені халықтың алдында шешу дұрыс айтасыз сол жергілікті атқарушы мен осы орталық атқарушы орган кешенді түрде сол жерде соның шешу мәселесін орында табады бір бірімен және хат алмасу бюрократия дейміз ғой сол қысқарады деп есептейміз қысқарады кәдімгідей тікелей сол кездесулердің барысында ол мәселені шешіп тастауды мүкінді болады о халықатың алдында бір жағынан халықтың да сенімі осындай да ондай мәселе шешіліп жататын болса сенімі билікке деген одан сайын арта түсетін міндетті түрде ол үлкен серпін береді оған әрине тағы да енді осы жарлықтың ішінде тағы да айтылмай қалған тағы қандай мәселелер бар енді негізі айтылмаған енді өздеріңіз көрдіңіздер жарық көрді бұл ө, жарлық негізінен енді ө, ө, айта кетерлігі мысал үшін бұл және мейс... айтып отырмыз ғой орталық атқарушы органдар деп отырмыз орталық атқарушы органдар бұл жерде жәнегі ө, қорғаныс министрлігі мен сыртқы істер министрлігі бұл жарлықтың күші оларға тарамайды өйткені өздеріңіз білесіз арнайы арнай жұмыс орындары әрине қорғаныс министрлігі мен сыртқы істер министрлігі бұл және кездесулердің несіне кірмейді алайда және өзіміздің білесіз ө, ө, басқа да құқықтық заңдар бар иә әкімшілік рәсімдік процессуалдық кодекс бар оның шеңберінде әр мемлекеттік орган әр мемлекеттік орган қандай деңгейде болса да міндетті uh -huh. түрде жылына бір рет халықпен кездесу ұйымдастырып отыру керек ол бұның сұртында сонымен бірге азаматтарды қабылдап отыру керек ол мәселелер енді көкейгесті мәселелер сол басқа да қазақстан республикасының құқықтық заңдарымен реттеліп отырады мысалға енді кейбір министрліктерде квазимемлкеттік ұйымдар бар ғой uh -huh. мекемелер бар оларда олардың да бұл қатысы бар ма олардыңмына жерде жарлықтың атауында өзі тұр орталық орталық, орталық атқарушы yeah. yeah. органдар деп тұр алайда квази квазимемлекеттік органдарда ә, жауапты бұл де енді халықтың алдына шығып жауап беруіне әбден болады мәселелер көтерілген ә, бұл қазір зерделеніп қаралып жатыр деп айтуға болады ә, сонымен бірге жәнегі ә, жәнегі жергілікті атқарушы органдар Ә, негізінен ә, мәселені ә, шеше алмай жатқанда жәна квази мемлекеттік өм, мекемелердің сұрақтары туындап жатса міндетті түрде ол ә, жәнегі жиынға ол кездесуге мемлекеттік ұйымдардың өкілдерін шақыруға әбден болады келмеуге олар міндетті емес келу керек міндеттіү жақсы онда студиямызға келіп сүбел сұхбат бергеніңіз үшін сізге көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз көп рахмет сіздерге қадірменді ағайын хабарымыз аяқталды сау болыңыздар